Көкшетау әкімдігі 2,5 миллиард теңге сомаға заңсыз шарт жасаған. Қалалық прокуратура мемлекеттік сатып алу саласындағы тексеріс нәтижесінде осындай заң бұзушылықты анықтады. Мәлім болғандай әкімдік көппәтерлі тұрғын үй салу үшін конкурс өткізбей бір көзден құны 2,5 миллиард теңгенің келісім шартына жасаған. Прокуратура шешімінен кейін сот шартты жарамсыз деп таныды. Қаражат өзге әлеуметтік бағдарламаларға бағытталып, кінәлі тұлғалар тиісті жауапкершілікке тартылды.